түркияда мұстафа шоқайдың еңбектері топтастырылған кітаптардың таныстырылымы өтті кеңес одағының түркі әлемі саясаты жинақ қазақ түрік орыс және француз тілдерінде басылды мазмұнды еңбекті жинақтаған белгілі шоқайтанушы ғалым меймар синан университетінің профессоры әбдууақап қара бұл топтамаға мұстафа шоқайдың бір ғасыр бұрын жарық көрген жүз мақаласының ең өзекті қырық бірі таңдалған автордың айтуынша мұстафа шоқай отаннан жыра қуғында жүрген кездегі еңбектері еуропа басылымдарында жиі жарияланған сол кезеңде бүкіл әлем азаттық пен еркіндікті аңсаған түркі жұрты туралы оның мақалаларынан танып білді түркиялық ғалымдар мұстафа шоқайды тек қазақ емес күллі түркі халықтарының тәуелсіздігі үшін күрескен ерекше қайраткер ретінде таниды біз мұстафа шоқайды бұған дейін ұлы мемлекет қайраткері деп білдік алаштың алда келген жетекшілерінің бірі деп енді мына кітапты оқыған уақытта көреміз мұсафа шоқай сонымен қатар экономиканы күшті білген халықаралық саясатты күшті білгенін тарихты жақсы білгені философияны жақсы білген оның қаламынан